Шымкенттік салық органдары 80 теңге қарызы үшін кәсіпкердің банктік шотын бұғаттап тастаған. Салдарынан кәсіп иесі сабылып жүр. Өйткені оны қайта қалпына келтіру үшін шамамен 5-6 күн уақыт кетеді. Арзымаған ақша үшін барлық ісі тоқтап қалған бизнес өкілі алдағы уақытта мұндай жағдай қайталанбаса екен деп үміттенеді. Өйткені президент күні кеше үкіметтің кеңейтілген отырысында осы бағытта нақты тапсырма берді. Бақытжан Сәрсекбаевтың кәсіп бастағанына 15 жылдан асты. Халыққа қызмет көрсету бағытында жұмыс істейтін оның бүгінде банктік шоты бұғаттаулы тұр. Өйткені салық уақытылы төлемеген үшін оның берешегіне үстемақы қосылған, ал оны өзі білмеген. Кешімізді рейхлы жарнама бойынша жағы немізді төлегенбіз салығымызды, бірақ соның азында өсімі қалып кеткен, сол өсім бойынша мысалы қазірдің өзінде де бұғатталып тұрған несі бар. Енді оны біз электронды жібереміз, ол электронды ішінде 3 күннің ішінде жауап келеді. Мен значит сол қазір арзымайтын сол 80 теңге үшін бір апта уақыт жоғалту керек кәсіпкер. Бұл сондай да жағдайлар өте көп. Арзымаған ақша үшін қаншама уақытын жоғалтып жүргендерді Шымкенттен көптеп кездестіруге болады. Банктік шоттары бұғатталғандықтан олар шетелге шыға алмайды. Банк арқылы өзге де қаржылық аударымдар жасауға мүмкіндігі жоқ. Салдарынан несиесінде төлей алмай үстеме қаржы төлеп жүргендер де жеткілікті. Все мы знаем, что сейчас время, когда... Қазіргі таңда барлығына белгілі жұмыстың көбі электронды түрде жүзеге асады. Сондықтан көп жағдайда салық органдарынан келген хаттар оқылмайда қалып жатады. Соның салдарынан кейбір қарыздар тиісті уақытта төленбейде қалуы мүмкін. Сол үшін бірден бұғаттап тастау қисынсыз еді. Сондықтан президенттің тапсырмасы өте орынды шешім деп қабылдаймын. Президент пәрменінің нақты қашан жүзеге асатыны әзірге белгісіз. Әйтеуір үкімет отырысында Қасым Жомарт Тоқаевтың кәсіпкерлердің минималды салық берешегі үшін шоттарын бұғаттау тәжірибесін тоқтатуды тапсырғаны шымкенттік мыңдаған кәсіпкерге мол үміт сыйлап отыр. Мақсұт Жарылқасын, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.